Palais impérial à Rome. Boniface. Je vous salue Gala Placidia, Augusta d'Occident, Placidia. Je vous salue Général Boniface. C'est dommage que vous ne soyez pas venu à mon premier appel. Boniface. Je suis devenu une victime des intrigues d'Essius. C'est lui qui m'a écrit que vous vouliez me punir et m'a conseillé de ne pas obéir à votre ordre. Placidia. Essius sait bien que je ne peux pas lui pardonner d'avoir lutté contre moi pendant la guerre civile. Mais il connaît bien la cour impériale de l'époque d'Honorius et il a beaucoup d'amis parmi les courtisans. C'est pourquoi il continue ses intrigues contre moi. Boniface. Je l'ai cru car j'ai effectivement commis une faute grave pour un gouverneur romain en épousant une femme arianiste. Mais j'aime cette femme, Placidia. Et pour éviter ma colère, vous avez invité les Vandales à débarquer en Afrique. Boniface. L'amour m'a aveuglé. Je ne voyais aucune autre issue pour moi. Je ne savais pas que vous ne vouliez que mon soutien contre Essius. Placidia. J'ai été très étonnée par son comportement car vous m'aviez soutenu avec une inébranlable fidélité pendant la guerre civile et contribuiez beaucoup à ma victoire. Remerciez votre ami Darius qui m'a révélé les agissements d'Essius. Boniface. Oui, Darius est mon véritable ami. Il m'a ouvert les yeux. Je n'attendais pas une telle perfidie de la part d'Essius. Valeureux général, je ne savais pas qu'il était prêt à tout pour le pouvoir. Comme je regrette maintenant ma naïveté. Les Vandales se comportent comme des conquérants. L'Afrique est en flammes. Boniface tombe à genoux. Boniface, je mérite la punition la plus sévère. Placidia, c'est Essius qui est coupable. Comme je le déteste. Si Léon était arrivé en Italie seulement 3 jours plus tôt, alors je ne serais pas vivante aujourd'hui avec mes enfants. Essius aurait été tout-puissant. Certainement le patrice d'Occident à qui son ami empereur Jean aurait dû dire Pater Carissimus et Amantissimus mon père très cher et bien-aimé. Mais il est allé trop loin dans ses intrigues. Je le déclarerai bientôt criminel d'État pour le fait de t'inciter à la révolte. Les uns n'oseront pas soutenir un criminel et se confronter aux 2 empires romains. Maintenant mon armée d'Italie, renforcée par ton armée d'Afrique, est assez forte. Les Visigoths de Toulouse frapperont Essius par l'arrière. La répression sera cruelle. Boniface. Permettez-moi de commander l'armée et punir Essius pour sa perfidie. Placidia, levez-vous, je vous désigne patrice et commandant en chef des armées d'Occident, Boniface. Il me faut 2 semaines pour préparer l'opération et la coordonner avec le roi des Visigoths. Palais impérial à Rome, soir. Sont allumées les lampes et les flambeaux. Essius et Marc rencontrent Boniface. Essius, général Boniface. Vous, à Rome, Boniface comme vous le voyez. Je suis choqué par votre perfidie. Essius, de quoi parlez-vous? Boniface. De vos lettres, de vos intrigues indignes d'un général romain. Essius. Il me semble que vous avez décidé à me charger de la responsabilité pour votre révolte et de l'abandon de l'Afrique aux Vandales. Marc, que peut-on attendre d'une personne qui se disait toute sa vie un catholique fervent et ensuite se convertit si facilement en arianiste? Boniface sort son épée. Boniface. Que Dieu résolve qui a raison. Essius donne sa lance à Marc et sort son épée. Essius, je vais te punir pour tes insinuations. Le duel commence. Bientôt Essius casse son épée. Boniface. Dieu voit qui a raison. Essius, luttons avec les lances. Essius reprend sa lance à Marc. Boniface prend la lance de Marc. Le duel recommence. Boniface, sa lance. Boniface tombe sans terminer sa phrase percée par la lance d'Essius. Essius, j'avais raison. Il n'y a aucun général qui mérite plus que moi d'être commandant en chef des armées romaines. Marc. Maintenant il faut nous sauver. Vous pouvez être arrêté. Essius, une nouvelle guerre civile va commencer. La victoire ou la mort. Essius et Marc partent. Arrive officier. Officier. Général Boniface qui vous a blessé. Boniface lève sa tête.
Boniface et Sius. Il s'est fait une lance plus longue que d'ordinaire. Hoş geldiniz, General Bonifaz. Var mısınız? Батыстың ауыстасы Гала Пласидия. Менің бірінші бұйрығымды алған бетте келмегеніңіз өкінішті. Сіздің бұйрығыңызбен қатар Аетсейден хат алған едім. Ол маған сіздің кәріңізге ұшырағанымды және бұл қаладан қыранды көрсетпеуімді ескертіпті. Аетси өзінің маған қарсы азамат соғысына қатысқанын кешікпегендігімді біледі. Алайда ол ұзақ уақыт сарай адамы болды және мұнда достар көп. Содан да үнемі маған қарсы небір қастық әрекеттер ұйымдастырып жүреді. Мен оған сенгендіктен Айрандық сектаның қызына үйлендім. Менің қаһарыма ұшырамау үшін сіз Африкаға вандалдар шақырдыңыз. Жоқ, ғашықтық мені соқыр етті. Маған басқа жол жоқ сияқты көрінді. Ал сіздің менің күшімді Аетсиге қарсы бірігетінімізді білген жоқпын. Сіз түсінбейді екенсіз ғой ештеңеге. Ал азамат соғысы кезінде Батыс империясына маған алғаусыз қолдау көрсеткен бірден бір губернатор сіз едіңіз ғой. Өзге губернаторлардың барлығы және сенат жанды қолдады. Менің жиенім Шығыс империясының императоры Теодоздың арқасында ғана жеңіске жеттім. Досыңыз Дариус Аетсидің сұқиялығын көз алдында ішкереді. Оған алғыс айтыңыз. Иә, Дариус нағыз дос. Менің көзімді ашқанда сол. Аетсиді билік үшін осыншама зұлымдыққа барады деп ойламаппын. Қалай ғана сендім. Жоқ. Африка өрт қаранда. Вандалдар өздерін басқаншы сезіне. Мен ең ауыр жазаға лайықпын. Бәріне кінәлі Аетси. Мен оны өлердей жек көремін. Егер бұндар сол жолы Италияға 3 күн ерте келгенде, қазір менің де балаларым да тірі болмас еді. Аетси батыстың құдіретті әміршісіне айналып, досы император Жан оны сүйікті де сүйуші әкесі санар еді. Бірақ оның қаскөйлігі тым шектен асып кетті. Сені бүлікке итерген үшін мен оны көп ұзамай мемлекеттік қылмыскер деп жариялаймын. Ғұндардың қылмыскерді жақтап Римнің 2 империясына қарсы шығуына батылдар жетпейді. Сенің африкалық әскерімен күшейтілген менің Италиядағы әскерімнің қазір қуаты жойқын. Менен бір хабар күтіп отырған Тулуза видиготтары Аетсидің ту сыртынан соққы береді. Ендеше Оған аса қатаң жаза берілетін болады. Ендеше әскерді басқаруға және Аетсидің зұлымдығы үшін жазалауға рұқсат беріңіз. Сізді батыстың патрисы және оның бүкіл әскерінің бас қолбасшысы етіп тағайындайды. Генерал Бонифас, сіз Римде екенсіз ғой? Иә, өзің көріп тұрғандай. Сенің зұлымдығыңнан жаным шошыды. Мен түсінбеймін, нені айтып тұрсыз? Маған жазған хаттарыңызды айтамын. Генералға жараспайтын жеміскі әрекеттеріңізді айтамын.
Африканы вандалдардың қолына берген жауапкершілікті маған аудармақсыз ғой, а? Өмір бойы католик дінін ұстанатыны туралы жариясың. Соңында басқа сенге ауысып кеткен адамға сенудің өзі қиын. Құдай куә, сені менің қолымнан жасамайды бүгін. Генерал Бонифас, сен менің намысыма тидің. Қазір сол үшін жазаңды тартасың.